Біз отандық медицинаның мүмкіндіктері мен жетістіктері туралы айтамыз. Сәлеметсіздер ме? Хабар 24 арнасында сіздермен бірге медицина бағдарламасы. Біз ағза трансплантациясын жасаған екі науқастың жағдайымен таныстық. Дәрігерге сеніп, көңіл күйімен ойын жинақты болса, операция сәтті өтеді екен. Бұл іс жүзінде тәжірибеде көрсетіліп отырған жағдай. Екі ауру тарихы, екі түрлі тағдыр. Қарағанды облысының Ақадыр ауылынан келген Рүстем Дүйсекен 28 жаста, Қазпоштада жұмыс істеген, денсаулығы сыр бергенше, барлық жастар секілді оның да жар сүйіп бақытты өмір сүргісі келді. Больницаға түстім. Больницадан анализ тапсырғаннан кейін креатинин, мочевина деген өсіп кетіпті қанда. Содан Қарағандыға жіберді. Қарағандының больницасында гломерулалы нефрит деген аурудың диагнозын тапты. Содан бері жарты жыл емделдім, болмады, одан кейін диализға түсірді. Диализ зат алмасу процесі кезінде пайда болатын өнімдерді сүзгіден өткізіп, денеден шығаратын аппаратты қан тазалау тәсілі. Айта кетер жайт, бұл созылмалы бүйрек жетіспеушілігімен ауыратын адамдар қолданатын міндетті ем. Біздің кейіпкерімізде бүйрек ауыстыруға шешім қабылдағанша бір жарым жыл бойы осы әдісті пайдаланды. Бүйрегін беруге бауыры келісті. Ал Орал қаласынан келген Бабасов бейбітке донор болған зайыбы. Қан тобы да бірдей, тек бүйрегін емес, бауырын ауыстырады. Бауыр циррозы диагнозын қойғалы 3 жыл болды. Содан бері дәрігерлер бақылауында. Ем қабылдап, аузы дәрі-дәрмектен босамайды. Жақында оған дәрігерлер Астанада бауыр ауыстыруды ұсынды. Енді қорықпай өз-өздеріне сенсе бәрі жақсы болатын сияқты. Қазіргі уақытта медицинаның дамыған уақыты. Бәріне сенуге де болады. Енді біз сеніп келіп отырмыз ғой докторларға. Бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Ұлттық медициналық ғылыми орталықта алғашқы ағза ауыстыру операциясы 2013 жылы жасалды. Осы уақыт аралығында 100-ден аса бүйрек, 60-тан аса бауыр ауыстыру операциясы өтті. К сожалению, именно в трансплантации сейчас, наверное, молодеет, да? То есть, если в первое время пациентов, которых мы подбирали, это составляли от 40 до 60 лет, то, к сожалению, эти заболевания сейчас... Өкінішке орай, трансплантацияны ауыстыру жағдайы жастар арасында жиі кездесетін болды. Бұрын статистика бойынша жас санаты 40-тан 60 жас аралығында болса, қазір ағзаны ауыстыру 28-ден 60 жасқа дейінгі адамдарда кездеседі. Ал бүйрек ауруына келетін болсақ, бізде созылмалы бүйрек ауруының 5-ші деңгейіндегі науқастар бар. Яғни олардың бүйрегі толығымен істен шыққан ондай науқастарды біз қан тазарту процедурасына жібереміз. Диализді жасатпай-ақ, трансплантация жасаған кездеріміз де болды. Есть пациенты, которые не переходя на диализ, то есть на искусственную, так скажем, аппарат почки, нами были проведены трансплантации. Операция 3 сағаттан 12 сағатқа дейін созылады. Қазіргі күні ағза ауыстыруға 3000-ға жуық емделуші кезекте тұр. Басым бөлігі бүйрек ауыстыратындар. Осы больницада бізге пересадка жасап берді. Қазір Құдайға шүкір, денсаулығым жақсы. Енді бір апта жатам, содан кейін шығарады Алла қаласа. Оның жағдайы жақсы, ол жыл бір апта болды, үйде жүр. Операциядан кейін Рүстемнің өмірге деген құштарлығы артып, жаңа жұмыс тауып отбасын құрсам дейді. Өзіңіз көрдіңіз ба оны операциядан кейін? Көрдім иә, бір жерде жатты там. Реанимацияда жатты. Сөз үш сөйлей алады. Есін беріп алады. Операция өткен соң бірнеше күннен кейін біз бейбіттің жары Айнашқа келдік. Дәрігерлердің сөзіне қарағанда ағза ауыстыру сәтті өтіпті. Қазіргі уақытта пациенттің жағдайы жақсарып келеді. Бауыр көрсеткіштерде қалпына келуде. Әзірше ол жан сақтау бөлімінде жатыр. Енді олардың жағдайы сауықтыру кезеңін қалай өткізуіне байланысты. Бәрі жақсы болады деп ойлаймын.
Ұлттық ғылыми медициналық орталықта әйел адамдар жиі шалдығатын ауруларды емдеуде ең заманауи әдістер қолданылады. Бұрын ауру асқынған жағдайда ұрпақ жаңғырту ағзаларын сақтау мүмкін болмаған, ал қазір ауыртпай емдеудің түрлі тәсілдері бар. Біздің кейіпкеріміз Астанаға Курчатовтан келді. 5 жыл бұрын оған жатыр ісігі деген диагноз қойып, ағзаны алып тастауды ұсынған. Ну, это меня как бы насторожило. Я думаю, еще рановато. Бұл жағдай мені әрине алаңдатты, бірақ мен асықпайын деп шештім. Өйткені ауру мені мазалаған жоқ. Осылайша 4 жыл өтті. Ісік үлкейе бастады. Маған тағы да оны алып тастау керектігін айтты. Сосын біз емдеудің басқа әдістерін іздей бастадық. И просто получилось, что мы уже сами стали другие методы искать. Думаю, ну должно что-то быть все равно. Бақытына қарай кездейсоқ интернеттен хирургиялық операциялық ісікті алып, ағзаны сақтап қалатын миоманы емдеудің жаңа әдісі жатыр эмболизациясы туралы білген. Ұлттық медициналық ғылыми орталықта оған кепілдендірген медициналық көмек көрсету шеңберінде операция жасады. Жатыр артериясының эмболизациясын жасадық. Операция сәтті өтті. Мен барлық әйелдерге бұндай жағдайда эмболизация жасатуға кеңес беремін, өйткені еш жерімді ауыртпайды. Сонымен жатыр тамырын эмболизациялау деген не? Қандай әдіс? Бұл жатыр миомасын хирургиялық операциясыз емдеуге мүмкіндік беретін заманауи жаңа тәсіл. Нәтижесінде жатыр тамырына катетер арқылы енгізілген арнайы препарат көмегімен миома түйіндегі қан ағысы жабылады. Препарат құрамында миома тамырларын жабатын ұсақ шарлар эмболары бар. Олар содан соң бірнеше сағат ішінде жойылады. Жатыр күре тамырын эмболизациялау көп жағдайда жатырды алып тастаудан бас тартуға мүмкіндік беріп, өзімпаздық қызметін сақтайды. Ангиограф есть аппарат, они под рентгеном вводят под контрастом, они проводят проводник. Бізде ангиограф деп аталатын аппарат бар. Рентген арқылы контраст беріп, өткізгішті өткізіп, түйіндерді қоректендіріп тұрған тамырларды табады. Сосын сол жолдарды бітеп тастайды. Одан кейін ісік қоректене алмай, біртіндеп кішірейіп, жойыла бастайды. И потихоньку рассасывается. Біз міндетті медициналық сақтандыру туралы айтуды жалғастырамыз. Маңызды бағдарлама жөнінде қазақстандықтар нені білуі керек? Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес ел азаматтары медициналық сақтандыру шартының болу-болмауына қарамастан тегін дәрігерлік көмек алуға құқылы. Демек, жедел жәрдем көмегін санитарлық авиацияны, әлеуметтік маңызы бар ауруларды емдеуді мемлекет өзінде қалдырады. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың айтуынша, медициналық сақтандыру жүйесін енгізу нәтижесінде дәрігерлік қызмет түрлерінің елеулі бөлігі сақтандыру қорына еніп, мемлекет босаған бюджет қаржысын халық денсаулығын сақтау шараларын жетілдіруге бағыттауға мүмкіндік алады. В частности, нашей программой развития здравоохранения денсаулых на 16-19 годы предполагается формирование службы профилактического здравоохранения, службы общественного здоровья. Денсаулық сақтау саласын дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған денсаулық сақтау бағдарламасының аясында қоғамдық денсаулық сақтау қызметін құру жоспарланған. Яғни бұл сала аурудың алдын алумен айналысатын болады. Ауруды тудыратын негізгі факторлармен дұрыс тамақтанбау, салауатты өмір салтын ұстанбау, экологиялық факторлардың әсері мен жарақаттанушылық. Мұндай қызметтер әлемнің көптеген елдерінде бар, және олар жақсы қаржыландыруды талап етеді. Сондай-ақ бұл қаржы жаппай спортты дамытуға жұмсалады. Яғни денені шынықтыру. Жалпы былайша айтқанда мемлекет аурудың алдын алуға көбірек көңіл бөледі. Ал медициналық сақтандыру қоры қаражат жинап, ауруға шалдыққан жағдайда азаматтарды қорғаумен айналысатын болады. Бағдарламамызда өздеріңізді қызықтыратын барлық сұрақтың жауабын таба аласыздар. Біздің электрондық поштаға жазыңыздар және Хабар 24 телеарнасынан және сайтынан медицина бағдарламасын көріңіздер. Амандықта жүздескенше.